Армысыздар, эфирде сөзіңіз аузыңызда бағдарламасы және оның жүргізушісі Жұлдыз Мерханова. Бүгін біздің студияға қалалық жұмыспен қамту орталығының басшысы Алтынай Нұрханқызы Маханова келіп отыр. Сәлеметсіз бе? Алтынай Нұрханқызы, қандай жаңалықтарыңыз бар, бөлісе отырсаңыз жұмыс барысында? Ағымда жылы осы 2021 жылы, 2017-2021 жылы аралығында еңбек бағдарламасы өз мәресіне жетті. Барлығымызға белгілі, еңбек бағдарламасы аясы көптеген жаңа жыл, жаңа бағыттар қосылды. Сонымен қатар 2018 жылдан бастау бизнес кәсіпкерлік негіздерін оқыту курсы қосылып, қайтарымсыз гранттар беріле бастады. Жылына 17 мыңға жоқ жұмыссыздар өз істерін ашып, тұрақты жұмыстарға орналасты. Енді биылғы жылы көптеген өзгерістер бар. Ол атап айтсақ, кәсіпкерлікті дамытудың 2021-2025 жылдарға арналған ұлттық жоба бағдарламасы. Бұл ұлттық жобада көптеген өзгерістер бар. Оның бірі, қаңтар айында мемлекет басшысы президентіміз Қасым-Жомарт Тоқаевтың жолдауына сәйкес жастар тәжірибесінің мерзімінің ұзақтылығы және жалақысының ұзартылуы және алғашқы жұмыс орындарының 20 айлық есептік көрсеткішінен 30 айлық есептік көрсеткіш жалақылары көтерілді және де мерзімі ұзартылды. Сонымен қатар қайтарымсыз грант бойынша 400 айлық есептік көрсеткіштен 200 айлық есептік көрсеткіштен 400 айлық есептік көрсеткішке дейін ұзартылды. Енді осы ұлттық жоба аясында қайта даярлау курстары, мына алғашқы тәжірибе жинақтау мақсатында мамандығы бар 3 жыл ішінде оқу орнын аяқтап өз мамандығы жұмыс жасамаған түлектерді жастар тәжірибесіне бағыттау, ешқандай жұмыс орны жоқ, ешқашан жұмыс жасамаған осы нет жастары дейміз, сол нет жастарын алғашқы жұмыс орнына бағыттау қарастырылып жатыр. Және де қайтарымсыз грантқа көптеген жаңашыл өзгерістер енгізілді. Қазіргі таңда көптеген халықтың сұранысына ие осы бастау бизнес кәсіпкерлік негіздерін оқыту курсымен осы қайтарымсыз грант болып жатыр. Қайтарымсыз грант енді биылғы жылы 1,225,200 теңгеге дейін беріледі. Бұрын соңды мысалға қайтарымсыз грант өз ісін ашамын деген жұмыстардың барлығына берілетін. Биылғы жылдан бастау бизнес курсын аяқтаған сертификаты бар, 3 жылға дейін жарамды жұмыссыз 6 категорияға ғана беріледі. Яғни 6 категорияға ғана үміткер бола алады және осы үміткерлер өздерінің сол бизнес жоспарларын қорғаған кезде барып, комиссия шешімімен дауыс беру арқылы берілетін болады. Ол 6 категория кімдер жатады? 6 категорияға, яғни 6 санатқа 29 жасқа дейінгі жұмыссыз азаматтар, ерекше бала тәрбиелеп отырғандар, яғни мүмкіндігі шектеулі балалар тәрбиесіндегілер, жұмысқа жарамды мүмкіндігі шектеулі азаматтар, қандастар мен қоныс аударушылар, атаулы әлеуметтік көмек алушы, аз қамтылушылар және көпбалалы ата-аналар жатады. Осы 6 санаттағы, осы 6 санатқа кіретін азаматтар ғана қатыса алады, үміткер бола алады. Яғни осы 6 санатқа кіргеннің өзінде де жұмыссыз болу қажет. Енді бүгінгі күнге дейін орталыққа 1500-ге жуық осы бастау бизнес курсын оқып грантқа қатысамын деген ниет білдірушілер келіп жазылған болатын. Алайда қазіргі таңда бастау бизнес курсы осы наурыз айының аяғында басталады деп деген жоспар болжамда. Әлі нақты басталар уақыты айтылмады. Бастау бизнес курсын Атамекен кәсіпкерлік палатысы бойынша оқытылады. Және де ол бастау бизнес курсына онлайн режимде түзіледі. Яғни өздерінің ниеттерін онлайн режимде береді. Ол бизнес кезет деген осы электронды еңбек биржасы арқылы бизнес кезет деген сайтта жүзеге асырылады. Қазіргі таңда сайттың жұмыс жасалынуы, басталуы белгісіз. Енді біздің министрліктің айтуы бойынша 9-нан кейін белгілі болады. Енді біздің өзіміздің Ақтөбе қаласы жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімі мемлекеттік мекемесінде инста парақша бар. Сол инста парақша ОЗСП Ақтөбе деп аталады. Сол ОЗСП Ақтөбе барлық осы жұмыспен қамту саласы бойынша әлеуметтік көмектер бойынша барлық жаңашылықтар болып жатқан шаралар, жаңа өзгерістер соның барлығы сол жерде жарияланатын болады. Сондықтан осы Ақтөбе қаласының тұрғындарын сол жерді сол Инстаграм парақшасын қарап отыруын сұраймыз. Өзгешіліктер енді өте көп. Биылғы сол ең бастамалы өзгешілікте сол
енгізген жаңашылдық ұлттық жобаға, сол бастау бизнес жобасы онлайн режимде олады. Және де грантқа да, қайтарымыз грантқа да онлайн режимде тіркеледі. Жастар тәжірибесін осы 2021 жыл бақытталған қазіргі таңда жұмыс жасап жатқан жастар тәжірибесінің бағдарлама қатысушыларына айлығы және мерзім ұзартылды қосымша. Келісім шарт негізінде алғашқы жұмыс орындарының мерзімі ұзартылып жатыр. Осы наурыз айының 18-ine осы Некрасов көшесі 112-де орналасқан ғимаратта бос жұмыс орындары жәрмеңкесі өткізіледі деп жоспарлануда. Ол да қосымша осы бұқаралық ақпарат құралдарында жарияланатын болады. Енді көбіне қазір сұрақтар осы бастау бизнес сосын мына 1500-ға жуық адам жазылып кетті, ниет білдірушілер біз жазылып кетті, қалай қатысамыз деген сұрақтар туындап жатыр. Енді бастау бизнес кәсіпкерлік негіздерін оқығаннан кейін немесе мына шағын несие алу керек, немесе грант алу керек. Бастау бизнес жобасы үкімет аясында мемлекет қаражатынан оқытылғаннан кейін онда да мониторинг жүргізіледі. Сондықтан оқып алғаннан кейін, сертификат алғаннан кейін қайтарымсыз грантқа қатыса алатын категориясы болса оқығаны жөн. Немесе кепілдік кепілдеме мүлкі, кепілдік мүлкі болса, шағын несие 6%, ең төменгі пайызбен шағын несие алады. Сол себепті бизнес бастауға онлайн түрде ниет білдіретінде жаңағы тіркеуге тіркелмес бұрын, оқымас бұрын сол мәселені қарап алғандары жөн. Ал 1500 өтініштер алда өсуі мүмкін саны? Енді осы қаңтар айынан бастап, наурыз айының біріне дейін, себебі біз бұрын соңды онлайн түрде оқытылғанмен тіркеу жұмыспен қамту орталығымен жүргізілген болатын. Осы наурыз айының басында айтылды, онлайн түрде тіркеу болады. Сол себепті сол 1500 адамға жеке қоңырау шалым ескертілді. Қай санатқа жатасыз, грант аласыз, не шағын несие аласыз ба, бастау бизнес жобасы аясында оқыту осындай сайтта, бизнес.кз сайтында электрондық бирж тұруда арқылы тіркеледі. Барлығы хабарландырылды. Себебі ол кісілерге ниет білдіріп келіп тізіліп кеткен олар күтеді. Қазір жұмысқа тұрмай осы оқуды күтуі мүмкін. Грантқа да осы өзгешілік енгізілді. Оны ақпан айының 18-і бекітілді, ақпан айының 19-ына хабарландырылды. Барлық осы бұқаралық ақпарат құралдарына жариялап өзіміздің ОЗС Бақтөбе парақшасына да хабарландыру беріліп жатыр. Ал қай санат көбірек екен? Қазіргі таңда көппалалы отбасылар мүшелері көп, барлығына хабарландыру беріліп жатыр. Жастарымыз да көп, мысалға өзінің оқу орнын аяқтағанымен өз мамандығы бойынша жұмыс жасағысы келмесе, немесе өз мамандығы бойынша басқа да бір өз кәсібін ашқысы келсе де, оқу орталығын ашқысы келсе де, осындай бастау бизнес жобасына қатысып грант алуға үміткер бола алады. Енді қайта даярлау курстары туралы айтсақ, көбінесе қандай мамандықтарды оқытасыздар? Қазіргі таңда еңбек нарығына қажетті қайта даярлау курстарының жаңа оқытатын мекемелері, оқу орталықтары мен мамандықтар тізімі облыстық білім басқармасы мен Атамекен кәсіпкерлік палатасымен жүзеге асырылады. Бүгін сол оқытылатын мамандықтар мен оқу орталықтары келіп түсті тізімдері қазір қарастырылып жатыр. Енді бұрын соңды көбіне оқытылатын мамандықтар жаңағы тігінші болатын, тігінші мамандығын оқығаннан кейін олар өз істерін ашуға грантқа қатыса алатын. Қазіргі кезде енді жаңа осы өзгешілікке байланысты енгізілген өзгерістерге байланысты қайта даярлау курсын аяқтаған жаңағы бағдарлама қатысушылары мына грантқа қатыса алмайды. Сол себепті оны да қарастырып жатырмыз. Енді еңбек нарығына қажетті қандай мамандықтар? Аспазшы мамандығы қазір көптеген мейрамханалар ашылып жатыр. Асханалар ашылып жатыр, оқу орындарында асханалар бар, мысалға тігінші мамандығына оқытылып жатыр, ер адамдарға жаңағы дәнекерлеуші мамандықтары. Енді қазіргі таңда жаңағы жұмыссыздар, ниет білдірушілер қандай мамандық оқығысы келеді, сол бойынша өзіне лайықты болашақта жұмыс тауып алатындай оқытылады. Ал тіркеуде тұрған жұмыссыздардың категориялары қандай, жастары, шамалары? Биылғы жылы мына бірінші наурызға талдау жүргізу барысында 1700-ге жуық жұмыссыздар орталыққа тіркелген. Оның 700-ге жуығы жастар, және де оның 60% мына біздің бағдарлама қатысушылары болып, яғни мына қоғамдық жұмыстарға бағытталған, жастар тәжірибесіне бағытталған әлеуметтік жұмыс орындары бар бағдарлама қатысушылары. Ол жастардың барлығы мына біздің қолға алынып жатқан ұлы жаңағы ұлттық жобаның
бекітілген күткен болатын. Қазіргі кезде барлық тіркелген жұмыссыздар бақытталып жатыр. Және біздің жұмыспен қамту орталығына келіп түскен және электронды еңбек порталында жарияланған жұмыс орындар 2000-нан аса. Жұмыс жасаймын деп жүрген жұмыссыздар болса, арқашында жұмыс орны табылады. Ал ұсынатын жалақылары көбінесе көңілдеріне тола ма? Енді биылғы жылдан бастап ең төменгі жалақы 60 мың теңгені құрайды. Енді жұмыс беруші тарапқа байланысты, жұмыс беруші тарап қандай жалақын қояды, 60 мыңнан жоғары 150 мыңға дейін жалақылары бар. Енді көбіне жұмыссыз азаматтар лайықты жұмыс орны қарастырылады, яғни жұмыспен қамту туралы заңына сәйкес әр азамат жұмыс азаматтарға лайықты жұмыс орнын ұсынылу керек. Оның мамандығына байланысты, өзінің тәжірибесіне байланысты. Жұмыспен қамту орталығы тек әңгімелесуге жолдама береді. Ол қабылданбау, қабылдану осы жұмыс беруші тарапына байланысты. Енді жұмыс беруші тарапының жынысына қарауы мүмкін, жасына қарауы мүмкін, немесе отбасылық жағдайына, мекенжайының алыс жақындығына қарайды. Ал мүгедектер тарапынан сұрап келетіндер бола ма? Ақтөбе қаласы әкімінің қаулысына байланысты бекітілген қаулы бар. Яғни қандай меншік иесіне қарамай, ұйымдар болсын, мекемелер болсын, өздерінің штат санына, яғни қызметкерлерінің санына байланысты 2%-тен 2%-дан 4%-ға дейін квота белгілейді. Яғни мүгедек азаматтарды жұмысқа жарамды мүгедек азаматтарды жұмысқа қабылдау керек. Бұрын соңды мүгедек азаматтар жұмыс жасап жатса, пайыздық мөлшері теңгелсе, қабылдамайды. Ал егер пайыздық мөлшері теңгелмесе, мүмкіндігінше жұмысқа қабылдау керек. Яғни сонымен қатар квотадан бөлек жұмысқа жарамды жеке оңалту бағдарламасы жасақталған азаматтарды қайта дайырлау курстарына, грантқа, бастау бизнес курстарына оқытуға және тұрақты бос жұмыс орындарына орналастыру қарастырылған. Ал вахталық әдіспен ұсынатындар бар ма жұмыс орындары? Қазіргі кезде мына Хромтау қаласында орналасқан ДГОК дейміз. Сол жерге вахталық әдіспен бос жұмыс орындары ұсынылды. Қазіргі таңда барлық жұмыстардың түйіндемесі вахталып, хабар күтілуде. Жәрмеңкені қайталап өтсеңіз, хабарландырады. Осы ағымдағы жылы 18 наурыз айында Некрасов көшесі 112 ғимаратында орналасқан Ақтөбе қаласы жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімінің ғимаратында бос жұмыс орнында жәрмеңкесі өткізіледі. Барлық жұмыссыз өз-өзін қамтушыларды сол жерге шақырамыз. Рахмет келгеніңізге. Құрметті көрермендер, бізде қонақта болған қалалық жұмыспен қамту орталығының басшысы Алтынай Нұрханқызы Маханова болды. Назарларыңызға рахмет. Бағдарламаның бас серіктесі КТП жауапкершілігі шектеулі серіктестігі.